Теміртауда полицейлер құдықтан зорлық белгілері бар ер адамның денесін тапты. Марқұмның әпкесі 25 тамызда ол жоғалған күні бейтаныс ер адам ағасына келіп кешке үйіне шақырғанын айтты. 50 жастағы Владимир Шепелюк ұсыныстан бас тартқан, алайда ұзақ көндіруден кейін ол келісім берген. Ағасы әпкесіне 40 минуттан соң үйге келемін деп уәде берген, бірақ содан кейін оны ешкім көрмеген. Жолда ер адамдар дүкенге барып шай мен темекі сатып алған. Осыдан кейін Владимир алып кеткен. Келесі күні ол жұмысқа да шықпаған. Владимир әпкесінің қоңырауларына жауап бермеген, ал екі күннен кейін телефоны тіпті сөндірулі болған. Осы уақытқа дейін ол қоңырауларға жауап бермеген кезі болмаған. Ол әрдайым үйде қонып, жұмысқа бармаса басқа ешқайда кетпейтін. Қоңырау шалуға болатын адамдардың барлығына хабарласып сұрастырдық, дейді әйел. Ол бірнеше күн бойы ағасын күткен, ал 5 қыркүйекте полицейлер ер адамның денесін тапты. Аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 99-бабы 1-бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды.